Қайдан ғана шыға келді қалаулым. Қалаулымды ұят өзі қараудың. Қызармастан қыз іздеген мынау кім? Батылданып бай іздеген анау кім? Айқай шуы қызып жатыр ортаның. Ол ортадан алсын кімдер мол тәлім. Осы күннің бет бейнесі осындай, болашақта кім боламыз? Қорқамын. Арулардың күйдіруде ай жүзін. Өзге ұлттың қайтесіңдер айғызын. Бұрынғыға бір сәт көрші үңіліп, ел алдында ер іздеген қай қызың? Жұрттың бәрі қарап отыр таңдана. Қызық шығар жар іздеген жарнама. Бірақ біздер мүгедек қып бұл күні ар ұятты танып қойдық арбаға. Түбі қайда апарады білмедім. Жүрегімді ауыртады бұл менің. Қалай ғана дәтің шыдап көреді, жастарымның жолын таппай жүргенін. Қалаулым-ау, не қалайсың сен осы? Түсінікті қазаққа сай емесі, өтінішім тоқтай салшы осымен, әр сөзімнің тисе саған жебесі. Қосамын деп ойлайсың ба жастарды? Тек сезімнен алар жүрек бастауды, көкек ана көбеюде онсыз да, сәбилер де жеткілікті тастанды. Бұның бәрі рейтинг үшін құрғана. Елді сыйла, бос уақытын ұрлама. Эфир емес әкесі мен шешесі, қызға қорған, тірек болған ұлға да. Пайдасы бар, берері бар қоғамға, бағдарлама көрсетіңдер одан да. Енді ғана есін жиған біз үшін күтіп тұрған сынақтар да көп алда. Мен қазақпын, өше қоймас алауым, ар намысым жүректегі жалауым. Жалауымды жыға көрме жауымдай, қалаулым-ай, осы менің қалауым.